Сәлеметсіңдер ме, балалар? Здравствуйте, ребята. Добро пожаловать на урок русского языка. 3 класс. Урок номер 50. Тема Герольд Бельгер. Мы продолжаем изучение раздела «Выдающиеся личности». Сегодня на уроке ты научишься слушать, читать и понимать текст, формулировать вопросы, составлять сложные предложения с союзами «и», «а», «но», участвовать в речевой ситуации. Задание номер 1. Прочитай текст. Кем был Герольд Бельгер? Гера Ага. Гера Ага. Так в Казахстане с любовью называют писателя, переводчика Герольда Бельгера. Гера Ага. Осылай Қазақстанда сүйіспеншілікпен жазушы, аудармашы Герольд Бельгерді атайды. Он очень хорошо знал 3 языка – немецкий, казахский и русский. Ол 3 тілді өте жақсы білетін – неміс тілі, қазақ тілі және орыс тілі. Детство писателя прошло в небольшом казахском ауле на берегу реки Есіл. Жазушының балалық шағы Есіл өзенінің жағасындағы кішкентай қазақ ауылында өткен. Мальчик учил казахский язык, знакомился с казахскими традициями. Бала қазақ тілін үйренді, қазақ салт-дәстүрлерімен танысты. Он внимательно слушал сказки, предания, легенды, которые рассказывали ақсақалы. Ол ақсақалдар айтып беретін ертегілер, аңыздар мен жақсылап танысқан. Казахский язык – это богатый и выразительный язык, говорил Герольд Бельгер. Герольд Бельгер қазақ тілі бұл бай және мәнерлі тіл деп айтқан. Писатель считал себя сыном казахского народа. Жазушы өзін қазақ халқының ұлымын деп санайды. Казахстан стал для него настоящей родиной. Казахстан ол үшін нағыз отан болды. По данному началу сформулируйте вопросы к тексту. Мәтінге қарап, сұрақтар құрастырыңдар. Задайте их однокласснику, послушайте ответ. Сыныптастарына қойып, жауабын тыңдаңдар. Как писателя называют в Казахстане? Что рассказывали ақсақалы? Где прошло детство писателя? Почему писатель считает себя сыном казахского народа? Ответы этих вопросов есть в тексте. Сұрақтардың жауабы мәтінде бар. Произноси правильно. Дұрыс айт. Переводчик. Переводчик. Переводчик, аудармашы. Задание номер 2. Что говорил Герольд Бельгер о казахском языке? Напиши в тетради. Герольд Бельгер қазақ тілі туралы не айтты? Дәптеріңе жаз. Казахский язык – это богатый и выразительный язык. Задание номер 3. Составьте сложные предложения. Напишите в тетради. Құрмалас сөйлемдерді құрастырыңдар, дәптерлеріңе жазыңдар. Герольд много читал, и все соседи дарили ему книги. Герольд көп оқитын, және барлық көршілері оған кітаптар сыйлайтын. Мальчик учил казахский язык, а взрослые хвалили его. Бала қазақ тілін үйренді, ал үлкендер оны мақтайтын.
Оскар не умел играть в шахматы, но герой научил его. Асқар шахмат ойнауды білмеуші еді, бірақ Герольд оны үйретті. Задание номер 4. Послушай отрывок из рассказа «Дедушка Сергали». Придумай заголовок. Дедушка Сергали әңгімесінен үзінді тыңда. Ат қой. Мәтінге. Дедушка Сергали подзывал нас всех к себе, и мы уже знали, о чем он начнет спрашивать. Сергали атай бәрімізді өзіне шақырып алатын. Біз оның не туралы сұрайтынын білетін едік. А ну-ка, балакай, скажи, как тебя зовут? А как зовут твоего отца? А деда? А отца твоего деда? А отца прадеда? Ал қане балақай, айтшы, сенің атың кім? Ал сенің әкеңнің аты кім? Ал атаңның аты кім? Ал атаңның әкесінің аты кім? Атаңның әкесінің аты кім? Дедушка Сергали хвалил нас. Молодец. Сергали атай бізді мақтайтын. Жарайсың. Оскар знал своих предков до 7-го колена, а дальше дедушка Сергали уже не спрашивал. Оскар өзінің ата-бабаларын 7 атасына дейін білетін. Ал ары қарай Сергали атай сұрамайтын. Он считал, что из такого ребенка вырастет хороший человек. Ол мұндай баладан жақсы адам өсіп шығады деп санайтын. Предки, ата-бабалар. Прочитай выделенные вопросы и ответь на них. Ерекше әріптермен жазылған сұрақтарды оқы, оларға жауап бер. А ну-ка, балакай, скажи, как тебя зовут? Скажите, как вас зовут? Өз аттарыңды айтыңдар. А как зовут твоего отца? Скажите, имя вашего отца. Өздерінің әкелерінің атын айтыңдар. А деда? Аталарының атын айтыңдар. А отца твоего деда? Аталарының әкесінің атын айтыңдар. Және ары қарай. Заголовок «Дедушка Сергали». Почему надо знать своих предков до 7-го колена? Потому что мы должны знать своих предков до 7-го колена, чтобы сохранить род, узнавать родственников и заботиться о здоровье. Задание номер 5. Разыграйте диалог. Что вы узнали? Диалогты оқып сендер не білдіңдер? Ребята, вы знаете о традиции житата? Да, мы знаем. Каждый должен знать 7 поколений своей семьи. Меня зовут Азылхан. Моего папу зовут Махжан. Дедушку зовут Талгат. Прадедушку Аблай. А отца моего прадеда Женебек. Отца моего прапрадеда Сапаргали. А самого старшего звали Азильхан. Тебе дали имя самого старшего в роду? Да, я горжусь этим. Я узнала, что важно знать 7 поколений своей семьи. Задание номер 6. Прочитайте пословицу. О чем она? Поделитесь мнением с одноклассниками. Напишите пословицу в тетради. Мақалды оқыңдар, ол не туралы? Өз сыныптастарыңмен пікір бөлісіңдер, дәптерлеріңе мақалды жазып алыңдар. Кто знает имена своих предков, тот уважает свой народ. Кім өзінің ата-бабасының аттарын білетін болса, ол өз халқын сыйлайтын болады. Это пословица о том, что каждый уважающий свой народ человек знает своих предков и уважает их. Сегодня на уроке я узнала о писателе Герольде Пельгере. Я научилась составлять сложные предложения. Ребята, на этом мы закончили этот урок. До свидания, до следующих встреч. Спасибо за внимание.